Ағзаң саған детокс қажет екенін көрсететін 5 сигнал. Біз көбіне ойлаймыз детокс тек мерекеден кейін керек деп, бірақ ағза қоқысты жылдар бойы жинайды. Экология, стресс, жасырын қант. Өзіңді тексеріп көр, мына белгілер сенде бар ма? Бірінші, ұйқы сергітпейді. Егер сен таңертең шаршап оянсаң, тек жатуды немесе кофе туралы ойласаң, бұл белгі бауырың мен лимфаң шамадан тыс жүктелген. Екінші, тәттіге тәуелділік. Үнемі тәтті жегің келе ме? Тамақтан кейін немесе ұйықтар алдында. Бұл сила-валяның жоқтығы емес, бұл ағзадағы патогенді флора. Тамақ сұрап жатыр. Үшінші, таңертеңсіну, тері күңгірт. Крем көмектеспейді. Егер лимфа тоқтап тұрса, ағзаның фильтрлері бітелсе, токсиндер тері арқылы шығады. Бөртпе, көз асты ісіну болады. Іш кебу және жаман иіс. Пайдалы көкөністен де ішің кебе ме? Тердің иісі өткір ме? Ағзаң айқайлап тұрмаған тазалық керек деп. Маңызды, детокс ол ашығу емес, тек смузи емес. Бұл ағзаға көмектесетін тағамдарды қосу, таза тамақ, көкөніс, су, шөп шай. 3-5 күннен кейін ісіну кетеді, ойың ашылады, терің жарқырай бастайды. Сенде қанша белгі сәйкес келді? Комментарийге санын жаз.